Соңғы 3 жылда Павлодар облысындағы 95 ауыл орталықтандырылған су жүйесіне қосылды. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының игілігін енді Ертіс ауданына қарасты Майқоңыр ауылы тұрғындары да көреді. Елді мекенге 12 шақырым су құбырын тарту үшін мемлекет қазынасынан 400 миллион теңге қаржы бөлінген. Келер жылы сапалы ауыз сумен Амангелді және Қоскөл ауылдарында қамту жоспарланған. Бұлардың бәрі Ресеймен шекарада тұрған елді мекендер, сондықтан тек қана ауыз су емес, байланыс жол мәселесі де оң шешімін тауып жатыр.